Әли Әслейменова жасөспірін берді таэквондо спортына баулып жүрген білікті жаттықтырушы. 8 жыл бұрын оған ауыр операция жасалып, дәргерлер тіпті арбаға таңылып қалу қаупі бар деп күрделі диагноз қояды. Дене жаттығуларын жиі жасау қажет екенін ескертеді. Қиындыққа мойымаған Әлия түрлі үйірмелерге барады. 2013 жылдан бастап таэквондоға қызығушылық танытады. Сенесіз бе? Соның арқасында ол небәрі 2 жыл ішінде аяққа нық тұрады. Тіпті халықаралық жарыстарға қатысып, алтыннан алқа тағады. Своего, так сказать, отдыха я начала заниматься. Сырқаттанып қалған кезде өмірімнің көп қызығы осы жерде таусылды ма деген ой келді. Арбада отырып қалу дегеніміз өзгеге тәуелді болу деген сөз емес пе? Спорттық жаттығулармен тынбай еңбектендім. Бірнеше мемлекетте болдым, кубоктарға ие болдым. Металлургтер шаһарының тұрғыны Әлия Сүлейменова 1990 жылдардың басында құқық қорғау органдарында жұмыс істеді. Кейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет саласында еңбек етті. Полиция подполковнигі жаттықтырушы болу ерекше мотивация беретінін айтады. Бұдан бөлек ол сурет салады, жеңіл атлетикамен де шұғылданады. Да, после операции встал вопрос, до операции вообще встал вопрос. Жасөспірімдерді жаттықтыруда 3 топқа бөлінген шәкірттерім бар. 40 жаста спортқа келсем де, қазір тәжірибелі спортшыға айналдым. Қызымды кішкентай кезінде таэквондо залына жаттығуға апарып алып қайтатын едім. Бірақ осындай залда өзім де спортшы болам деп, әлемдік жарыстарға қатысам, көк туды желбіретемін деп ойламаппын. Нету, не было легкого пути. А вот, допустим, белорусские медали, они были одни из самых тяжелых. Білікті жаттықтырушының 18 жастағы қызы Даяна да таэквондашы, Азия чемпионы. Анасына қарағанда ерте спортқа келген бойжеткен операциядан кейінгі ауыр сәттерді бірге өткеріп, оның артта қалғанына қуанады. Очень сложно после операции. Первое время. Анамның жеткен жетістіктері ерлікке тән дер едім. Ауырып емханада болған кезде тамақ таситын едім. Арбада отырып қал деген қорқынышымыз болды. Мені таэквондо залына жаттығуға апаратын. Кейін отадан соң үйде болған кезде үйде бірге жаттығу жүргізе бастадық. Қазір мықты спортшы, жаттықтырушы. Осы ерлігімен ерекше жігерлендіреді. Соңғы бірнеше жылда Әлия Сүлейменова Беларусь, Италия, Грекия секілді шетелдерде қарсылас шақ келтірмей жарыстарда алтыннан алқа тақты. 40 жасында спортқа алғаш қадам басқан кейіпкеріміз адамның арманы мен мүмкіндігі шексіз екенін дәлелдеп келеді.